экологиялық жайсыздық, гуманитарлық апаттар мен әлемдік қаржылық экономикалық дағдарысты тудырған қазіргі өркениет қорқынышты түстен оянып, төртінші өнеркәсіптік революцияға қадам басты. Ол адамзат үшін көптеген мәселелерді технологиялық тәсілмен шешу мүмкіндігі болып отыр. Көптеген елдердің басшылары бұл өзгерістердің маңыздылығын түсініп, жаңа прогрессивті дәуірге белсенді түрде қадам басуға тиісті әрекеттер жасап жатыр. Бұл ретте ерекше орынды еленіп отырған Қазақстан көне тарихы бар, көп этносты халқы бар, құндылықтарға бай және бірегей патриоттық әлеуетке ие алпауыт елдермен көрші орналасқан ұлан-ғайыр даласы бар жас мемлекет. Қазақстан тәуелсіздік алған кезден бастап жабық мемлекетке айналған жоқ. Халықаралық әріптестік процестері елдің интенсивті көп векторлы дамуына әсер етті. Отандық ғылым адал және дұрыс бағытта прогрестің ең негізгі драйверлерінің бірі болып отыр. Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясы 40-тан аса институттардан және 4 бөлімнен тұратын біздің фундаменталды орталығымыз. Қазақстанның жоғарғы білім ордаларының бренді болып Назарбаев университеті қалыптасып келеді. Университет қабырғасынан әлемдік деңгейдегі маман болып табылатын жыл сайын 500-ге тарта түлектер шығады. Өзіне білімнің ұлттық құндылықтарын және мықты әлемдік ғылыми практиканы біріктірген ядролық физика, космостық зерттеу, генетика, жоғарғы энергиялар физикасы, плазма химия, робототехника және көптеген салалар елді өте жоғары ғылыми мүмкіндіктерге бағыттап отыр. Мемлекеттік басқаруды қосқанда жоғарғы технологияларды әдеттегі өмірімізге енгізу қазақстандықтар үшін қалыпты жағдайға айналды. 10 мыңдаған IT маманды дайындау елімізді техникасы дамыған елдердің қатарына қосады. Индустрияландыру бойынша ғылыми құрастырулар негізінде қазіргі заманғы ғылыми және жоғары технологиялар өндірісі ашылып жатыр. Қазақстан энергия көздерін қайта қалпына келтіру жұмыстарымен және баламалы шикізат көздерін құруда белсенді жұмыс жасауда. Жел генераторлары мен күн панельдерінің өндірісі еліміздің ғана емес, әлемнің табиғат қорын сақтауға қосқан еңбегіміз. Астана Солар зауыты қоршаған ортаға зиянын тигізбейтін 25 жыл бойы энергия шығара беретін күн панельдерін өндіреді. Бірнеше жыл ішінде Қазақстанда бірінші рет Ерейментау қаласында 300 мегаваттқа дейін кеңейтілген қуаты 45 мегаваттық жел электростанциясы салынады. Бұл энергияның бір бөлігі халықаралық Экспо 2017 көрмесіне қолданылатын болады. Бұл осы саладағы атқарылып жатқан жобалардың тек бір бөлігі ғана. Геоэкономикаға жасалатын қадам Қазақстанға өз теориясын тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Халықаралық бір белдеу бір жол жобасы бұл 21-ші ғасырдың жібек жолы. Қазақстан бұл жобаның басты қатысушысы болып табылады. Білікті кадрлар, ұлттық масштабтағы жобаларды уақытында қолдау, елдің даму индикаторлары Қазақстанның технологиялық дәуірде таңдаған жолының дұрыстығын көрсетеді.